Сәлеметсіңдер ме? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Ғарышқа жол 107-ші сабақ өткен шақ. Сабақтың мақсаты мәтіннің қатесін тауып, түзетіп жаза аламын, етістікті өткен шақта қолдана аламын. 12-ші жаттығу мәтінді қатесіз көшіріп жазамыз. Адам ерте кезден ақ ғарыш денелерінің жердегі құбылыстарға әсерін білуге тырысқан. Ғарышқа жол 1954 жылы 4 қазанда ашылды. Бұл күні бұрынғы кеңес одағында жердің жасанды серігі ұшырылды. Етістіктерді тауып, қашан болған істі білдіретін қай жақта тұрғанын айт. Оларға сұрақ қой. Тырысқан, не істеген өткен шақ 3 жақ. Ашылды, не істеді өткен шақ. Үшінші жақ ұшырылды, не істеді, өткен жақ үшінші жақта тұр. 13-ші жаттығу сөздерді тиісті жіктік жалғаумен сәйкестендіріп жаз. Мен биледім, сен биледің, сіз биледіңіз, ол биледі. Біз биледік, сендер биледіңдер, сіздер биледіңіздер, олар биледі. Етістіктер қашан болған істі білдіретін және қай жақта тұрғанын айт. Бұл жердегі етістіктер өткен шақтағы істі білдіріп, үшінші жақта тұр. Ереже. Өткен шақ етістіктері іс-әрекеттің бұрын болғанын білдіреді. Мысалы, оқыды, келіпті, айтқан. Өткен шақ етістіктері не істедім, не істедім, не істеді деген сұрақтарға жауап береді. 14-ші жаттығу берілген етістіктерді өткен шақта қойып, сөйлемдер құрап жаз. Мысалы, Айдана кеше Абайдың өлеңін оқыды. Данияр бокс үйірмесіне қатысты. Бұрын ата-бабаларымыз күн райын халықтық болжам арқылы білген. 15-ші жаттығу мәтіннің қатесін түзеп жаз. Аз уақыттың ішінде ол сарапшылар тарапынан жоғары баға алды. Жерде сарапшылар қыдығысыл жазат, қыдығысыл тұр, әуелі тоқтар, ғаршыгерлер тобына дайындыққа қосылды. Бұл жерде тоқтар үлкен әрпен жазыл бірек, адамның аты жөні үлкен әрпен жазылады. Тоқтар ер тұлғалы, жаны жайсаң, азамат. Етістіктерді тауып, қай шақта тұрғаным айт. Алды, қосылды, өткен шақ. 16-ші жаттығу екі бағандағы етістіктерді салыстырып, бір-бірінен өзгешілігін дәлелде. Өткен шақта тұр, осы шақ, өткен шақ танысты, үйренді, тыңдады, шақырды, танысып жатыр, үйреніп жүр, тыңдап отыр, шақырып тұр. Екеуі де етістік қимыл әрекетті білдіреді, бірақ бір-бірінен өзгешілігі танысты, үйренді, тыңдады, шақырды, іс-әрекеттің өткен шақта болғанын білдіріп тұр. Ал танысып жатыр, үйреніп жүр, тыңдап отыр, шақырып тұр. Бұл қимыл әрекеттің осы шақта болып тұрғанын білдіріп тұр. 17-ші жаттығу кестені мысалдармен ауызша толықтыр. Қазір орындалып тұрған қимыл жазып отыр, айтып тұр, сөйлеп тұр. Бұрын орындалған қимыл жазған, көрген еді. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!